осылай жұмыс істеген жапондар. Осылай метрода бар ғой. Осылай жұмыс істеген. Әлихандар осылай жұмыс істеген. Әлиханды мен өткен жыл естідім да, геморрой болған дейді. Отырып жазғаннан соң кейін дейді, түрегеп тұрып жазады екен де кітапты. Отыра алмайды уже, да, геморрой көтеріншегі айналып кеткен. Сонда кітапты түрегеп тұрып жазған дейді. Егер шындығына билік менің қолымда болатын болса, мен Қазақстанда шындығына мен без ешқандай қалжыңсыз айтып отырмын да, бүкіл кинотеатрды, бүкіл тойхананы, бүкіл спорт емелер шындығына жапқызып тастайтын едім. Мынау сияқты жұмыс істеуіміз керекпіз. Енді Ахмет Байтұрсынов демесін тыңдаңдар. Рахатсыз өтсе де өмір жасым дейді. Ешқандай рахат көрмей, мынандай пақат етуге дайынмын. Олар шынымен сондай болды. Вообще рахат көрген жоқ. Түрмеден көз ашқан жоқ. Тіпті біз осыдан алдымен өзіміз ояна алсақ, сондай великий идеяға жұмыс істей алсақ, мысалы, сол кезде болашақта бірдеңке болады. Чудо болмайды Қазақстан. Бізге бұл даланы бар ғой, адам ата-бабаларымыз сондай қан ішіп жүріп, қан төгіп жүріп, мынандай немен етті, келдірді. Қазір біз арбамен кетіп бара жатырмыз. Жердің байлығы бітеді. Енді қандай чудо болады деп ойлайсыңдар? Сендер қазір үйленесіңдер, балаларың болады. Олар қалай нан жеп тамақ табады деп ойлайсыңдар? Болмайды ертең, 32 жыл болады. Одан да қиын заман болады. Сендерде екі шанс бар. Не мынаны сияқты жұмыс істеп Қазақстанда бірдеңке жасау, не болмаса қашу шетелге. Егер шетелде мынандай жұмыс істеп егер жасай алмасақ, тура балаңды пысырып жейтін жағдай болады. Нан тауып жеу бар ғой қазір. Не то, что, сендер бір жаққа барып қыдырып, нан тауып жеу енді 10-20 жылдан кейін. Шет жағасын сендер жазып шығарыпсың ғой, цифровой технология қайда кетіп бара жатқанын. Сен реально болатын сенесіңдер ғой. 30 жылдары шопыр болмайтынына, мұнайдың ештеңенің газдың демені болмайтынына, оны сендер көздерің ашып көріп жүрсіңдер. Сол болады. Сол болады. Сондықтан қоғамды ояту керек. Қоғамды ояту керек. Хақаку, сакакудың бәрін тастау керек.